Nizamaddin Orazimbetov ısı jollardan 40 жылдан берли жүреді. Бір әмараттан кіріп шығады. Оның бас құралы камера, күнделікті жұмысы болса, камера объективіне түскен көріністерді шеберлікпенен кадрға алу. Дүретуші инсан мінетіменен қадірленеді. Өз стилі арқалы кәсіптесілерінен ажыралып тұрады. Өзбекстан Милли Телерадио Компаниясы, Республика Телеорай мемлекеттік унитар қарханасы, Нүкіс филиалының жоғары категориялы операторы Nizamaddin Orazimbetov міне 40 жылға шамалы уақыттан берлі өз кәсібінің жанкүйері сипатында көпшілікке таныс. Өзбекстан Республикасы ғарышсызлығының 29 жылдық байрамында президентіміздің пәрменіне муапық Мехнат Шұқыраты ордені мен сыйлықтардың арасында Nizamaddin Orazimbetovтың да бар екендігі жамааттың ең үлкен қуанышы жаңалығы болды. Қарақалпақстан телеканалы арқалы сұлу көріністерді тамаша етер екенсіз, эстетикадан зауқанасыз. Бұл қайсы оператордың дүретушілігі түсірген көріністері екенлігі менен де қызықсынасыз. Әр біріміз шеберлікпенен түсірілген көріністерді оператор көзіменен көреміз. Демек, операторлық жұмыстың машақаты өз алдына. Камера мен үшін жүде қадірлі. Әр сапары камераны қолыма алғанымда, бұл дүретушілік жұмыс менің өмірімнің мазмұнына айланғанлығын тереңнен сезінемен. Кеште шаршамайман, дейді ол толқыланып. Демек, телеканалдың көп жылдық тарихи архивінде оның минетлері, түсірген көріністері сақланулы тұр. Оператор үшін бұнан артық бақыт, жетіскерлік болмаса керек. Міне, сол телеорайға жұмысқа кіргеніме де 40 жылдың атырақ болыпты. Сол 40 жылды қазір көз алдыма келтірсем, Қарақалпақстанның рауажлануында, үлкен-үлкен құрылысыларда жетіскерліктердің бәрінің ұғасы болып, сол халқымызға жеткеруде, мен өз камерамның объективіне түсіріп, һәм сол уақытқа дейін архивқа қалған материалдарды көрсем, 40 жыл құры жүрмеген екенмін ғой. Сол жұмыстарды көріп өзім бір толқынланып кетемін. Енді ол уақытта бір жас, 20 жасар жігітпен дәстеп кегенімізде кино оператор болып кірдім. Ол уақытлары кино пленке түсірілетін еді. Бір хабарға түсіріп келу үшін бір кішкене пленка береді 30 метрді. Ол бір 2,5 минут уақыт шығады. Соған бір жаңалықтың керек тиімді жерін түсіріп әкелуім керек. Сонда ойланып, мына кадрды алай, мына кадр зая кетпесін деп. Кегеннен кейін де оның машақаты көп та. Сонша түсіріп келген, сонша жерге барып келгенің проявкіде жақсы болып шықпаса, онда да бәрі бір тиін күйіп кетеді әммесі. Соның ішінде міне маған ұстаздық еткен ағаларымнан Исабай Қайыпов, Тәкен Садуақасов, Жолдас аға Нұрымбетов, Ереже баға тауып алды, Бақтияр Бегайдар, өзім айрықша атап өтейін, себеп осы жұмысқа келуіме себепші болған Азат Бегим, һәм Абат Аймұрзаев ұстазларында. Солардан көп зат, мен тек түсіру сырлары емес, өмірде қандай болып жүру керек, қандай киініп жүру керек, қандай жерде қайтып сөйлеу керек, һәммесін мен сол ұстазларымнан үйрендім. Біздер кино камерадан үйде камераға өттік, сол уақытлары сол абызыға келіп қосылдық. Сонда сол жерде көп затларды үйреткен Репназар аға Жаббаров. Себебі тек бір ТЖК камерасыменен қалуға болмайды. Қазіргі заман он көтермейді. Әмме затты білуіміз керек деп кадр трепем деген магнитофондар бар еді үлкен ұрыланда. Соларды қайтып запырап келу керек. Просмотрды қайтып беру керек. Енді запись істемедік та, сол уақытта келіп мына басшылар келіп просмотр көреді. Сонда бос отырма, мынаны сапырап келе, бүйтесең, былай істесең, былай істесең, бәрін енді оны сол тарауда қанегесі болмасақ та, солар біздерге үйретті бәрін. Мен камераны ұстасам өзім бір ешланып кетемін. Ол шаршау дегенді мына бір алыс райондарға кеткенде тек жолда баратқанда бір шаршамасақ, мен сексеуіл егуде Мойнақтан ол қонып саяқлары құрметті президентіміздің бастамасымен шыққан уақытында сол барып жаңа жылдарды да сояқларды күтіп алып, ТЖК операторлары қай жерде болмасын, ол күн бе, ол түн бе, еш қар ма, жауын ба, еш заттан қорықпай, қашпай мәртелерше істеп атырған жігітлер. Міне, ғарышсызлығымыздың 29 жылдық байрамы мүнәсәбетіменен маған Мехнат Шұқыраты орден беріліп атырды. Бұл маған үлкен жауапкершілікті
Bizimdeki şakirtlerdi jaksı kılıp tayarlauğa. Bir sözben aytkanda Özbekistan, Kırgalpastan Respublikasının ravajlanığında osu jaslar öz ülesin kosatınday azamatlar kılıp tayarlau. Men özümü aldıma maksat kılıp koydum. Журналист, режиссер, оператор. Бұл үшіліктің бір жағадан бас шығарып түретушілік етуінде оператордың шеберлігі басы орында тұрады. Замадин Уразымбетов уақыттың қай мезгілінде де қыстың қаһарлы, жаздың жазирама ысыларында да камерасын қолына алып, алыс мойнықтан тартып, ең шеткі ауылдардағы, қалалардағы жаңалануларды бір сөзбен айтқанда Қарақалпақстанның көп жылдық раужлануына гуа болып кетірген педай оператор. Кәсібіне мехрі бәлент ұстаздың ендігі мақсаты тәжірибелі операторлардың қатарын көбейту. Минет еткен инсан бар екен бүгін елімізде ардақлы. Қарейсіздіктің 29 жылдық даңқлы байрамы қабатында хүрметлі атақ, орден, медал алған замалласыларымыз бұған мысал. Қаламыздағы Құрбанбай коммунал сервис тұрағыжай мүліктарлары шеріклігі басылығы Құрбанбай Өтеньясовтың сауғылам тұрмыш медалы менен сыйлықлануы оның көп жылық минетлеріне берілген хақиқи баға болды. Айлық шекетлер істеп атыр қолынан келгенше. Жылдан жылға жақсы болып келатыр Нөкіс қаласының жайлары. Шекеттің жұмысы ең қиын жұмыс деп ойлаймын. Бұл халықпен сөйлесуім қиын. Біреуіне жағасың, біреуіне жақпайсың дегенде. Солардың бәрін жеңіп шығу керек. Бірінші мұражат, халықтың мұражаты. Екінші, жаңағы айтқандай көбілер көшеге тереге келіп жатыр, гүлге келіп жатыр. Мұражаттан хамесі орындалып жатыр. Енді мұражат келіп түсе, бізде сол күні істеуге тырысамыз да. Асып кетсе бір күн, екі күннің ішінде не болса да әйтеуір біткеріп беріп жатырмыз. Халыққа да рахмет, әйтеуір төлеп жатыр. Сіздің шіркетіңізге неше көп қабатлы үй қарайды? 20 үй қарайды. 7-9 қожалық бар. Енді күнде азанда сағат 11-ге дейін барлық жайларды аралап шығамыз, территорияны аралап шығамыз. Қайырды енді мың айтқанмен біреулер мусор тастап пакет соларды жинатып көріп. Енді жылдан жылға режим бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Биылғы істеген жұмыстарымызды 8 подъезге қапылар, подъезді корды замокларды қойсып, десік площадкі стоянкі істедік. Биыл 8 болса ендігі жыл және бір домды қосып, сонымен 2-3 домды істейміз. Жылдан жылға үзбесіз әмесін істейміз. Президентімізге шіркеттердің жұмысын ытыбар беріп, медалдарды беріп жатыр. Мың рахмет айтамыз. Міне осындай минет сүйгіш, өз кәсібінің пидайысы болған адамлардың сый хүрметке мүнәсіп табылуы олардың алдағы үлкен басламаларына қанат бағышлайды.